Сәлем, қалдарыңыз қалай? Біліп тұрмын, барлықтарыңыз бұл жерге бостан-босқа жиналған жоқсыздар. Әрқайсыңызда әртүрлі проблема. Біреуіңіз жаңадан массаж маманы болып үйренгіңіз келеді, ал кейбіреулеріңіз бұрыннан массажист болып жүрсіздер. Бірақ әлі де көп ақша, табыс таппай жүрсіздер. Мысалы, сіздерде мынандай қорқыныштар болуы мүмкін. Сарафанкамен шектеліп жүрсіз, әлеуметтік желіде жоқсыз, қалай клиент табудың жолын білмейсіз, қолымнан келмейді деген қорқынышыңыз бар. Қалай оңай үйреніп алам ба, қиын шығар массаж деген сияқты, результат көрсете алам ба, адамдармен қалай сөйлесемін деген қорқыныштарыңыз болады. Мысалға, бір жасаған клиентіңіз қайта-қайта келмейді, постоянно клиентке айналдыра алмайсыз. Медобразование, диплом керек деп ойлайсыз. Клиентпен сөйлесудің, клиентті өзіңізге алып қалудың жолдарын білмейсіз. Адамдардың ауруы жұқып кете ме маған деген қорқынышта болады. Түрлі қорқыныштар көп қой, адамның миы негізінде өте қорқақ. Массаж саласын бастап кету үшін көп қаражат керек деп ойлайсыз. Осындай қорқыныштар тағы бұдан да көптеген қорқыныштар әрқайсыңыздың ойыңызда бар. Енді осы қорқыныштардың барлығынан арылып, қалай мықты табысқа шығу үшін осы видео сабақты соңына дейін көріңіз. Бұл сабақ прям сізге арналған, бүкіл сіздің осы проблемаларыңызды шешетін сабақ. Мені кім деп отырған шығарсыздар? Мен Аман Әсем, 7 жылдық тәжірибесі бар нүктелі массаж маманымын. Мен де бұл қорқыныштардан өтіп, осы жолдардан өтіп, мықты табыс тауып, соған жетіп отқаннан кейін сіздерге сенімді түрде айта аламын. Негізінде қорқыныштарды жеңіп, жақсы табыс табудың жолдарының біліп алсаңыз, тез арада өз орталығыңызды ашып, мықты табысқа шығуға болады. Неге мен осы нүктелі массаж саласында ұзақ жылдардан бері келе жатырмын? Қазіргі таңда өз орталығымды ашып алғанмын, тұрақты клиенттарым, тұрақты табысым да бар. Айына 5 миллион тұрақты табысым бар. Аллаға шүкір, нүктелі массаж арқылы өзімнің көптеген армандарымды орындадым. Сондықтан осы салада ұзақ жүрмін, нәтижелі болғаннан кейін жүрмін. Өзім тәжірибемнен өткеннен кейін нақты сенімді түрде айта аламын. Біз көбінесе бір салада, мақұл массаж болсын, барлық салада жүрген кезде нақты жолдарын білмей, ақша таппағаннан кейін выгоранияға кетесіз, тастап кете саласыз. Бірақ олай емес. Нақты, мықты техникаларын, жолдарын біліп алсаңыз, мықты табысқа шығуға болады. Мен де басында жақыным үшін, өзімнің денсаулығым үшін үйреніп біліп алайыншы қосымша деп ойладым. Бірақ осы салада жүріп, адамдардың ризашылығын көріп, мысалға бастысы тек қана өмірде ақша емес қой, біреулерге пайдаң тиеді, сосын рахметін айтып, ризашылықпен ақшасын беріп тұрады мысалға сізге. Сол кезде көзім жетті, екі дүниеме де пайдалы сала екендігіне, берекелі ақша барына, табысты кәсіп екеніне нақты көзім жетті. Ал қарап отырсаңыз, Қытайда екі аттасаңыз массажистер, конкуренттен ешқандай қорқуға болмайды. Неліктен массажистер көп? Сіз конкуренттен қорқпаңыз, қазір ой, екінің бірі массажистер көп деп. Неліктен көп? Өйткені сұраныс көп. Өйткені қазір білесіздер, қимыл қозғалыс аз, техниканың дамыған заманы, екінің біріне массаж керек. Адамдар денсаулықтан ақшасын аямайды. Тамақтан аямаймыз и денсаулықтан аямаймыз. Және де ешқашан модадан қалып қалады, трендтен кетіп қалатын сала емес қой. Неге осы именно нүктелі массаж таңдау керек? Мысалы, бұл нүктелі массажда сіз адамды комплексно емдеудің жолын үйренесіз. Уже адамдардың бәрі көзі ашық, барлығын түсінеді, дұрыс тамақтану жолдарын ізденеді мысалға. Бұл салада дұрыс тамақтанудың жолдары, дұрыс ұйқы режим барлығын нақты көрсетілген және де результативна ғой. Тәжірибемде көрдім ғой мықты результаттарды. Сол үшін айта аламын да, түрлі жүздеген астам ауруды емдеудің жолдары. Мен осылай санап қарап жүрсем, 4000-нан астам жанды емдеп шығарыппын. Комплексно емдеу, қалай емделу, қалай күтіну, қалай мықты жаттығулардың жасау жолдарын, осындай мықты техникалардың барлығын бірге, және нүктеге қалай дәл түсу керек. Және бұл нүкте адамның бойында 365-тен астам майда нүктелер өте көп негізінде. Осы нүктелердің орнын басатын ең бастапқы нүктелерді үйренетін боласыз. Және де бұл нүкте иглотерапиядан 10 есе артық жылдамдықта әсер етеді. Қазір адамдардың көздері ашық, барлығын біліп келе жатыр. Массаждан да мықты результат шығатын, маған да уже звондап сұрайды, нақты мықты ауруларын айтып, нүктелі массажбен емделеді екен ғой деп звондайды уже. Нүктелі массаж ауруды емдейтініне көздер жетті. Бұрынғыдай массаж не, ол әшейін силап-сипап жіберетін деген ойдан арылды. Жай классикалық массаж жасап, етіп шығарып салудың жолы дәурені өтті уже. Сол үшін
нүктелі массажды, денсаулықты қалай күтудің жолдарын мықтылап үйреніп біліп алуларыңыз керек. Ендігі трендтегі көп ақша табудың жолдарының бірі нүктелі массажбен қоса адамның денсаулығын комплексіне күтудің жолдарын бірге біліп алуларыңыз керек. Осы жолдың барлығын біліп алсаңыз, көп ақша да табасыз, мықты табысқа шығасыз. Сондықтан жай массажистердің дәурені бітті. Жай ғана бір массаж түрін жасап жүре беретін болсаңыз, сол 200-300 мыңның төңірегінде шектеліп жүре беретін боласыз. Ал нүктелі массажды үйреніп алатын болсаңыз, және адамның денсаулығын комплексіне емдеудің жолдарын біліп, бір адамнан мықты результат көрсететін болсаңыз, бір-ақ адамнан ақ миллион теңге шығарып алуға болады. Және бір адамды результативно шығаратын болсаңыз, ол сол адамның өзі ақ сізге артынан 10 адамда кеп 10 миллион әкелуі мүмкін. Мысалға түсінбей отырған шығарсыздар, комплексный емдеу деген қалай деп ше? Адамды массаж жасамас бұрын қалай мықты дайындау керек, қалай суығын шығару керек, қалай оны қыздыру керек. Мақұл, қазір массажистердің бәрі бұршақ терапиясы деп қыздырып жүр ғой, терапия қылып алған. Оны бұршақ терапиясын ең алғашқыда біз шығарғанбыз, бірақ барлық массажистер қазір қолданып жүр, мақұл қолдансын, бірақ сол бұршақ терапиясынан кейін артынан жібіп тұрған жерге қалай мықтылап тұрып нүктелі массаж, нүктелеріне басып массаж жасап жіберу жолын білмейді. Тек қыздырып алады да, классика массажын жасап жібере береді. Ал негізінде сол қыздырып отырып, артынан мықты техника нүктелі массажын жасап емдейтін болсаңыз, оның результаты өте мықты. Кез келген клиент нәтижеге ақша төлеуге дайын. Қанша ақша десеңіз де, нәтиже көрсетсеңіз, төлеуге дайын. Менің тәжірибемде танымал актер, әншілер өздеріне результат көргеннен кейін мама-папаларын барлығын алып келеді. Әлеуметтік желіде жеке брендing болу керек. Мен ол кезде оның бәрін білмегем, түсіріп алмағам отзывтардың барлығын. Мысалға қарап отырсаңыз, кеше ғана 10 күн оқып алып, массаж үйретіп жүрген мамандар бар, оның қасында мен мықты результат көрсетіп, сарафанкада жаңағындай результатын көріп, ақшамда мықты тауып жүре бергенмін ғой. Бірақ қазіргі заманның талабына сай әлеуметтік желіге шығу керексің. Сосын мен ойладым, неге мен пайдалы болып жүрмін, барынша одан да көбірек пайдалы болмаймын, осылай таппай жүргендерге неге осы жолымды көрсетпеске, неге үйретпеске деген оймен осылай сіздерге көмектесу ниетінде осылай шығып отырмын, үйреткім келеді. Қаншама қиналып жүрген қыз-келіншектер бар, соларға осылай қиналмай-ақ өз-өзіңе бастық болып, балаңа да қарап үлгеріп, отбасыңа да үлгеріп, оңай жүріп, табыс табуға болатынын үйреткім келеді. Менен келіп үйреніп кеткен қыздар өте көп. Соңғы кездері үйренген осы Азиза, Гүлмира ханым, мысалға жас ерекшелік, біреуі декреттегі ана, біреуі жасы үлкен кісі болса да, олар қазір мықты осы техникалардың бәрін үйреніп алып, мықты табыстарын тауып жүр. Нүктелі массажбен кез келген жерде, даже сіз жұмыс жасайтын болсаңыз да, кешке қарай жұмыстан кейін адамдардың үйіне барып та массаж жасай аласыз ғой. Күніне 1-2 клиент жасасаңыз, сізге былай ақша алып келеді айына қосымша табыс ретінде. Ал нақты соған кірісіп, сомен жұмыс жасасаңыз да, уақытын өзіңіз қоясыз, өзіңіздің еркін уақытыңыз. Бір адамды риза қылатын болсаңыз, артынан өзі-ақ сізге клиент алып келеді. Егер көп клиентіңіз көбейсе, әрине, жеке брендіңізді дамытасыз, кабинетіңізді ашасыз да, сол жерге шақырып көп табысқа шығуға болады. Мысалға қорқып келген Азизаның өзі 3 баланың анасы. Ештеңеге үлгермеймін, жай массаж жасап жүрген. Аз-ақ ақша тауып жүрген. Маған келгеннен кейін, результатын көрдім. Бүкіл даже туысқандардың алдында авторитетін көтерілді. Барлығын жасап емдеп жатырмын. Результатын көріп жатыр, риза болып жатыр, рахметтерін айтып жатыр. Және сөйтіп мықты результат көрсеткеннен кейін Азизаны өзімнің орталығыма алып қалдым. Мысалы, Гүлмира ханымда 54 жаста, құрылыс саласында ауыр жерде жұмыс жасады, жаңағы ремонт жасап жүрді. Енді ауыр көтереді, бел ауырады деген сияқты ғой. Сосын жасым келді, енді не жасаймын деп қорқынышпен келді. Бірақ бір-ақ аптада үйреніп алып, мықты техникаларын біліп, қазір мықты табыс жасап жүр. Неге бұрыннан үйреніп алмағам деген сияқты ой айтады. Енді клиент тарту үшін қазіргі таңда міндетті түрде жеке бренд дамыту керек, әлеуметтік желіде болуы керек. Бұл сіздер ойлап отырған шығарсыздар. Қалай шығамыз, оны қалай білеміз деген сияқты. Мен сіздерге өзімнің инфопродюсерімді беремін. Ол кісі барлық жеке брендті дамытудың, әлеуметтік желіге қалай шығудың, қалай клиент тауып, қайтып кәсіп бастап керектігінің бүкіл жолдарын менің сабағымда сіздерге мықтылап тұрып үйрететін болады.
Енді қараңызшы, нүктелі массажды үйреніп алатын болсаңыз, сіз ешқандай шығынсыз екі қолыңызбен ақ табыс табудың жолдарын үйренесіз, комплексті емдеудің техникаларын білесіз, және қазіргі таңдағы ең керекті жеке бренд дамытуды, әлеуметтік желіге қалай шығу, қалай Инстаграм, ТикТок парақшаларды мықты жүргізу жолдарын барлығын үйреніп біліп шығатын боласыз. Егер осы жолмен жүретін болсаң, точно клиент тауып, кәсіп бастап кетесің. Айына оп-оңай миллион теңге тауып кетесің. Енді әркімнің ситуациясы әртүрлі, әркімнің қорқынышы әртүрлі. Неге сен клиент таппай жүрсің, неге ақша таппай жүрсің, неге кәсіп бастай алмай жүрсің? Осының барлығын 10 минуттық видеоға сыйдыру мүмкін емес. Осы проблемалардың барлығын жеке-жеке разбор жасап, әрқайсыңызға жеке звондап, жеке кездесіп, тегін консультация беріп, жеке разбор жасап көмектескім келеді. Осы видеоның астына номеріңізді қалдырып кетіңіз. Я болмаса мен де номерімді қалдырып қоям, хабарласыңыз міндетті түрде. Мен әрқайсыңызға жеке-жеке звондап, сіздің қорқынышыңызды анықтаймыз, разбор жасаймыз, проблема неде екенін анықтап, тегін разбор жасап беретін боламын.